Мемлекет валюта бағымын қатаң бақылауға алмақ. Биыл маусымның алғашқы аптасынан-ақ валюта айырбасты бұның тек жұмыс күндері және жұмыс уақытында ғана бағаны өзгерте алады. Тиісті өкімді Қазақстанның ұлттық банкі шығарды. Бұл жаңашылдық не береді? Теңге бағамына оның қандай да бір әсері болады ма? Тілші әңгімесінде толығырақ. Қазақстанның ұлттық банкі өзінің ресми интернет ресурсында жариялаған ақпарат келесі. Бағамдарды белгілеу туралы өкім Қазақстан қор биржасы акционерлік қоғамының жұмыс күндері ғана. Өкімнің шығарылған орны бойынша жергілікті уақытпен сағат 08:00-ден 18:00-ге дейінгі аралықтағы кезеңде шығарылады. Астанадағы орталық көшелердің бірі Республика даңғылында валюта айырбастайтын бірнеше пункт бар. Көбісі тәулік бойы жұмыс істейді. Сондықтан олар түнгі мезгілде валюта бағамын өз еріктері бойынша реттеп отырады. Тіпті кейбірі шарықтатып жібереді. Ассаламу алейкум, Жомарт Ербоулы. Ұлттық банк валюта бағамын белгілеу туралы өкім шығарды. Оған сәйкес жұмыс күндері кешкі сағат 6-тан таңғы сағат 8-ге дейін валюта бағамы тұрақты болып тұру керек. Осы жаңашылдыққа қатысты сіздің пікіріңіз? Енді заң бойынша Ұлттық банк өкім қойғанымен енді қазір жоспарлы графиктер орнатып, сол график бойынша сол уақыттарда жұмыс істейтін боламыз. Бұл өте уақытылы шығарылған өкім дейді сарапшылар. Ғалым Құсайыновтың айтуынша, әрі ол теңге бағамын тұрақты ұстау үшін қажет қадам. Бұл өзгертулер меніңше экономиканың долларсыздану және теңге бағамын тұрақты ұстау мақсатында енгізіліп отыр. Сондай-ақ бағамның құбылуына байланысты спекуляциялық әрекеттердің алдын алу үшін жасалған қадам деп ойлаймын. Мәселен, алыпсатарлар кешке бағамды өзгертіп, халықтың қалтасын қағып пайда көреді. Сондықтан бұл өкім бұқараны мұндай әрекеттерден қорғау үшін жасалып отыр. Девальвация болмайды деп президент Нұрсұлтан Назарбаев сайлаудан кейін келесі күні журналистермен кездескенде кесіп айтқан болатын. Сарапшылардың пікірі де осыған саяды. Достық Талғатұлы, Жаслан Шакенов, Астана.